Виктор Храпуновтың отбасы Қазақстаннан жымқырған 120 миллион долларын Кипрдегі Танзания банкінің бөлімшесінде сақтағаны белгілі болды. ақш-тың құзырлы органдары Храпунов БТА банктың бұрынғы басшысы Мұхтар Әблязовпен бірігіп, мемлекеттен жымқырған миллиондаған долларды осы күдікті қаржы ұйым арқылы заңдастырғанын растайтын құжаттарды тапқан. Толығырақ студиямен байланысқа шыққан тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы айтып беруге дайын. Қайырлы кеш, Сымбат. Сонымен Храпунов жымқырған ақшасын қалайша Африка асырған? Армысың Ерланби, нақтырақ айтса, Храпунов жымқырған ақшасының қомақты бөлігін осы Шығыс Африкадағы мемлекет банкінің Кипрдегі бөлімшесінде сақтапты. FBME банкі 120 миллион долларды заңдастыруға көмектескен. Бұл бұлықтар ақш-тағы сот материалдарынан кейін белгілі болды. Швейцарияда шалқып өмір сүріп жатқан Храпунов пен БТА банктың бұрынғы басшысы Әблязовтың миллиардтары алдымен офшорға түсіп, кейін FBME деп аталатын атышулы Танзаниялық банк арқылы мұхит асқан. Бұл қос құданың құйтырқы жоспарын жүзеге асыруға жөні түзу банктер келіспеген сыңайлы, ал былтырдан бері жұмысын тоқтатқан Танзаниялық банктың клиенттерінің көбі қылмыстық топтар мен саяси қайраткерлер екен, жемқор қайраткерлер екен. Заңды жұмыс істейтін банктер Храпунов Әблязовке ақшасын сақтауға түбегейлі бас тартты. Сол себепті олар заңсыз жолмен талай әшкере болған FBME банкіне жүгінеді. Тіпті банк оларға қолды еткен ақшаларын ақш-қа аударуға көмектесті. Енді бұл іске қатысты тергеу жұмыстары жүргізіледі. Америкалық басылымдар бүгінде Храпуновтың заңсыз ақшасын игеруге Дональд Трамптың бизнес серіктесі Феликс Сатер қол ұшын созғанын жарыса жазып жатыр. Ол құлқыны кең Храпуновқа Нью-Йорктегі Трамп Сохо ғимаратында жалпы құны 48 миллион доллар тұратын 3 пәтерді сатып алуға көмектескен. ақш-тың құзырлы органдары ым-жымы бір кәсіпкерлер мен қаржы ұйымы арасындағы электронды жазбаларды айғақ ретінде келтіріп отыр. Храпунов пен Әблязов қаражаттарын Нью-Йорктағы жылжымайтын мүліктерге инвестициялаған. Оларға америкалық кәсіпкер Феликс Сатер көмектесті. Тергеу барысында Феликстің Танзаниялық банктен жеке тұлғалар мен америкалық компанияларға ақша аударған құжаттары мен коды табылды. ақш-тың ақпарат құралдарына сенсек, ерлі зайыпты Храпуновтар Қазақстаннан қашқанда ресейлік чартерлік ұшаққа зергерлік бұйымдар мен құнды заттарын толтырып әкетіпті. Жалпы бұл отбасы 2003 пен 2007 жыл аралығында Швейцария мен офшорлық банктерге 48 миллион доллар мен 8 миллион евроға жуық қаражат аударған екен. Соған қарамастан Виктор Храпунов бүгінде отбасымен бірге шетелде кәсібін дөңгелетіп, Швейцарияда тұрып жатыр. Студия. Рахмет, Сымбат. Храпуновтардың Қазақстаннан жымқырған миллиондары жайлы айтып берген әріптесім Сымбат Ғалымбекұлы болады.